шымкентке өзге қаладан қанша адам келді төтенше жағдайдан кейін қазақстанның өзге қалаларынан шымкент қаласының тұрғындары студенттер және шетелде жүрген азаматтар үшінші мегаполиске қайта бастады бүгінгі күнге дейін нұр Султан қаласынан 1600 адам алматы қаласынан 2600 адам және 484 азамат шетелден оралған бұдан бөлек бірнеше азамат өз еліміздің өзге қалаларынан келді шетелден келген азаматтар медициналық мониторингке алынған сонымен барлығы бақылауда медицина қызметкерлері олармен тікелей байланысқа шығып жағдайларын біліп тұрады шымкент қаласында 1 миллион 62 адам болса шымкент қаласы әкімдігімен мен денсаулық сақтау басқармасы қала тұрғындарының алты мыңына қоңырау шалып жағдайларын сұраған олардың ішінде қызуы көтерілгендер мен тұмау болғандар бақылауда бұл туралы шымкент қаласы әкімінің орынбасары ербол садыр мәлімдеді